Қазақстан темір жолы нарықтағы монополиялық жағдайын теріс пайдаланған. Жыл басынан бері бас көлік прокуратурасы нормативтік актілердің күшін жою арқылы 9000-нан астам кәсіпкердің құқығын қорғады. Органның мәліметінше қытайша компаниялар тобына кіретін ұйымдар транзиттік төмендетілген коэффициентті бірінші тасымал кезінен бастап қолданған. Ал басқа тасымалдаушылар мұндай жеңілдіктерді жүкті толығымен жеткізіп бергеннен кейін жыл соңында пайдаланып отырған. Заң бұзушылық транзиттік жүктерді тасымалдау қағидаларына өзгерістер енгізу арқылы жойылды.